Сәлем достар, біз бүгін распаковка чек жасаймыз. Pinduoduo сайтынан алған заттарды ашып сіздерге көрсететін боламыз, салыстырып. Ең бірінші, мұнда біздің заказ бергеніміз, бұл бізде толстовка болды. Яғни күйеуіме толстовка заказ бердім. Қазір бағасын барлығын айтатын боламын. Бұл толстовканың сапасы өзінің бағасына стоящий болды. Яғни прям вау деп айта алмаймын. Міне қараңыздар. Осы сайттағы бағасы 40 юань, примерно 2590 теңге болды. Келу доставкасымен, келуімен 1000 теңге, 3500 теңге. Бірақ біз Қазақстаннан 3500 теңгеге бұнандай толстовка ала алмаймыз. Қараңыздар, өте модный, еще қара түсі. Оверсайз барлығына кете береді. Келесі, ол өзіме пижама жақсы көрдім. Мен пижаманы өте қатты жақсы көрем. Ұнайды маған. Міне қараңыздар, мынаның прям качествосы өте керемет, денеге жағымды ғой, прям сондай. Бұл сайттағы бағасы келуімен 4000 теңге болды. Ал бізде Қазақстанда бұндай пижамалардың бағасы, білесіздер, 15000 теңгенің үстінде. 10 000-15 000-ның. Келесі заказ менде мынандай кішкене кремдер болды. Сенесіздер ма, мен бұндай кремдерді Қазақстаннан бір штугын 800 теңгеден алып жүрмін, өзіміз Алматыдан. Ал вот мен мына кремнің келу бағасы мен тура осы 150 теңгеге түсті. Сайттағы бағасы 500 теңге болса, келуі 1000 теңге болды. Сонымен 1500 теңгеге мен осындай 10 штук крем алдым, қыздар. Міне заказ беріңіздер, сіздер де Pinduoduoдан өкінбейсіздер. Одан кейін келесі, менің өзімнің инстаграмда кішігірім бизнесім бар. Соған осы коробкаларды заказ беріп көрейін дедім. Қалай шығады екен, выгодно ма или не выгодно. Бірақ мен именно ойлап тұрмын, осы коробканың бағасы арзан болғанымен оның весіне кетіп қалды ақша. Сол үшін лучше оны Қазақстаннан ала бергенді жөн көрдім. Міне осындай әдемі коробкалар, бірақ бұның салмағы өте көп шығып кетті. Яғни лучше Қазақстанда өзіміз жақтан базардан ала бергенді дұрыс көрдім. Келесі заказ менде вакуум пакет для еды. Қараңыздар, жаңа өзімнің кішігірім интернет-магазиніме осындай пакеттер керек. Мен бұны базардан бір упаковкасын 8000 теңгеге алам. Ал Қытайдан 2 упаковкасын салмағымен 8000 теңгеге шықты. Міне, сол үшін салмағы аз заттарды есептеп заказ беріңіздер, эконом жасайсыздар міндетті түрде. Сіздермен болған әсем әлем. Лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Сіздер де осылай Қытай сайтынан заказ беріп, бюджетный экономия жасаңыздар.